Қадір түні адам сол ризық бөлініп жатқан кезде, я алла маған молырақ ризық бер. Я ажал, ғұмырлар жазылып жатқан кезде, я алла менің ғұмырымды ұзағырақ ет деген сияқты тағдырға байланысты дұғаларды сұрау керек көбірек. Өйткені неге? Мұсылман адамның өмірі ұзарған сайын оның жәннатқа қадамы жақындай береді, оның жақсылығы көбейе береді. Мысалға екі анау бауырдың оқиғасын келтіреді ғой пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам. Біреу биыл қайтыс болып, біреу келесі жылы қайтыс болған кезде, ана биыл қайтыс болғаны шахид болып қайтыс болған да. Шахид деген үлкен дәреже, енді пайғамбарлармен бірдей дәреже ғой. Сонда ана екіншісі былайынша төсегінде қайтыс болады ғой енді. Сонда ана екінші қайтыс болғаны ана шахидтен де бұрын жәннатқа кіріп бара жатқанын түсінде көреді бір сахабалар. Сөйтіп сұраған кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам, оны несіне таңғаласың дейді. Бұл шахид болған жоқ па, шахид бірінші кіру керек емес пе деген кезде, жоқ, бұл одан кейін бір жыл өмір сүрді ғой, бір рамазан оразасын ұстады, осындай намаз оқыды деп ана сандарын санап айтады да.